Мұрат Айтенов қаламыздағы күрделі жөндеуден өтіп жатқан оңалту орталығының құрылыс алаңына барып, онда атқарылып жатқан жұмыстарды тексерді. Бес қабатты ғимараттың күрделі жөндеу жұмыстары сәуір айында басталып, қазіргі уақытта 80%-ға орындалған. Шымкент қаласының білім басқармасына қарасты оңалту орталығы коммуналды қазыналық мекемесінің ғимараты 1975 жылы қаланғанын айта кетейік. Қазір мұнда 167 оқушы ерекше білім берумен қамтылған. Ұжымда 56 педагог жұмыс істейді. Мұрат Дүйсенбекұлы құрылыстың жұмыс сапасын бақылап, жауапты және мердігер мекеме басшыларына кестеден кешікпеуді ескертті.